Күллі мұсылман асыға күтетін Рамазан айы 11-ші наурыздан басталады. Бұл 30 күнде адамзат жаман әдеттерден тыйылып, адамдардың өз-өзін жақсылыққа баулайтын айы. Ал биыл пітір садақаның мөлшері қанша? Рамазан айында қандай қайырымды іс жасау керек? Осы және басқа да сұрақтар жайлы дін өкілдерінің қатысуымен өткен брифингте айтылды. Рамазан кешірімен мейірім айы. Бұл 30 күнде барша мұсылман халқын өңір имамдары жақсылық жасап өздерін осы айда қайырымдылық шараларын мүмкіндігінше көбірек атқаруға үндеді. Сондай-ақ дін өкілдері киелі айда Рамазанның әр минуты Аллаға бойысып ғибадатпен өткізуге шақырады. Пітір садақаны бұйыртса сол Рамазан айтына дейін берген дұрыс болады. Бұл ораза ұстау жаңағыдай қазіргі таңда қадамдар көп ұстайды мысалы айтқанда. Енді ең бірінші асыл дінімізде 5 парыз бар. Бірінші Аллаға иман келтіру. Абай атамыз айтады, Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз қол емес, ынталы жүрек шын көңіл, өзгесі хаққа жол емес дейді. Ораза ұстау бұл біреуге көрсету үшін емес. Өзіміз үшін ұстайды адам баласы. Сондықтан ораза ұстаған ең бірінші адам баласы өзінің ішкі мектебін рухани тақуалыққа тәрбиелеу керек. Биыл пітір садақа мөлшері 640 теңге, ал сәуір айының 5-нің 6-сына қараған түні қадыр түні болып бекітілді. Сонымен қатар жылда дәстүрге айналған қайырымдылық шаралары да биыл жүзеге аспақ. Зекет және қайырымдылық қорының тарапынан ел үлесі пәтерге акциясы аясында 2 пәтер өз иесін табады дейді қор өкілі Берік Кәдіров. Биыл Алла бұйырса 2 пәтерді осы ел үлесі пәтерге акциясы аясында беретін боламыз. Біреуі мұқтаж отбасыға, енді бір пәтер Алла бұйырса дін қызметкерлеріне берілетін болады. Келесі Рамазан қоржыны, Рамазан сыйы, Рамазан тәттісі, жомарт жұма деген акцияларда өзіндік деңгейінде атқарылады деп сенеміз. Алла бұйырса 15-ші наурыз күні қарттар үйінде және 20-ші наурыз күні балалар үйінде сол балаларға осы Рамазан айына байланысты тәттілер мен дастархан жайылатын болады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осы жылда 6000-нан астам ауылдың ораза кестесін бекіткен. Әр аймақ тұрғындары осы кесте бойынша құлшылық жасай алады. Қарақат Жақсылыққызы, Елнұр Нұрайқанов, Алтай ақпарат.